Қазір Ресейде тек қана әшейін ғана емес, ол жақта дағдарыс деп уже мойындады. Бүйірден қысса қысыл таяң. Қазір енді айлығымыз, біздің айлығымыз қазір ішке жарамсыз болып қалды. Құлдилап рубль құлады. Алдында рубль жақсы болғанда шымшулаған жоқ па? Біз баядан бері қандамыз теңгеге көштін деп жаңа. Кім ұтты? Кім ұтылды? Люди готовы приезжать с деньгами, лишь бы уже купить что-то. Казахстан в первую очередь приезжает, там все это покупает. Бөліп алайын деп атыр мынау солтүстік облыстарымыз деген шу шығып сол кезде Қазақстан менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Жабыққанда жан дауа болған. Менің елім менің жерім деп осы гимнді жазған Теміржан. Елдің әні кімдікі? Шәмшінің ол музыкасын ешкім өйтіп енді ол қайталанбайды. Намысқа жігер қосқан ән ұран. Бұл ән маған күш берді. Жігер берді, өмір берді, өміршең әнші болды. Қазақстанның басты мейрамы тәуелсіздік күні құтты болсын. Эфирде Нысана, студияда Армангүл Тоқтамұрат, амансыздар ма? Заманның заңы шығар. Бүгінгі адамның тілегі де өзгерді. Бір-бірімізге ақшаң көп болсын деп жатамыз. Тек көп болса да жөн емес екен. Айтпағымыз, құны жоқ валюта айналымда көбейсе, ол ақша емес, құр қағаз болып қалатыны тағы бар. Бұл дегеніміз инфляция. Құп, макроэкономиканы саясаткерлер мен қаржыгерлерге қалдырайық. Өйткені, мәселен, құлдыраған Ресей рублі енді солардың жұмысы. Желтоқсанның 16-сы көрші Ресей үшін қаралы сейсенбі болды. 60-62 рубльге саудаланған бір ақш доллары 81-ге құлдырап кетті. Бұның бізге әсері қандай? Купили 3 телевизор общей стоимостью на 800 тысяч, погрузили в джип и вывезли. Орынбор қаласындағы тұрмыстық техника сататын дүкен иелерінің бірі. Олардың қазір қолы жүріп тұр. Өйткені арзандаған тауарды саудалаған қазақстандықтардың қарасы қалың. Құнсызданған рубльден кім ұтты, кім ұтылды? Ердәулет Байдуллаевтың материалы. Орынбор, мұндағы қай сауда орнына кірмеңіз қазақстандықтарды кездестіру қиын емес, себебі Ресей нарығы қазір оларға барынша тиімді болып тұр. Міне содан осында ағылуда. Сколько вы сможете вот сэкономить на нем, вот купив его здесь? Ну, наверное, полтора, 1,7 точно раза. Осы айырмашылық біле білген адамға қомақты қаржы. Сол үшін де мұнда келгендер барынша көбірек тауар алып кетуге тырысады. В основном техникалардың ішінде телевизор мен компьютерге сұраныс көп. Сосын смартфон мен фотоаппарат жақсы сатылуда. Қазақстаннан келген бір кісі тіпті 800 мың рубльге сауда жасады. 3 недели назад здесь яблоку не было куда упасть, потому что везде было все заставлено автомобилями. Ал мынау Орынбордың танымал әрі ең ірі деген автосалоны. Солай болса да жалғыз көлік тұр. Оның өзі сатылып кеткен. Қоймада да түк қалмапты. Рекордная цифра была. Рекордтық сатылым. Бір күнде 26 көлік өтіп кеткен кездер болды. Бұрын бізде бұлай болған емес. Алушылар негізінен қазақстандықтар. Барлығы қолма-қол есеп айырысты. Міне ол көліктер. Ең көп сатып алған тұтынушылар ретінде Петропавл қаласының тұрғындарын айтуға болады. Өйткені шекара жақын болғандықтан Ресеймен қатынас оңай. Сондықтан жаппай әкеліп өз аттарына рәсімдеуде. Ажиотажном плане прям идет скупка автомобилей. Toyota Avensis. Оны әрең дегенде сатып алдым. Адам көп болды. Құдды бір нанға таласқандай көлікті талап әкетуде. Түгелі Қазақстаннан барған. Сырттан келетін көлік ағыны артты. Оны мамандар да растауда. Рәсімдеп жатқандардың шамамен 90% көлікті Ресейден әкелген. Бұрын бұл көрсеткіш әрі кетсе 50% болатын. Ал қазіргі жағдайды өздеріңіз көріп тұрсыздар. Міне сондықтан да жергілікті көлік базарында тірі жанды кездестіру қиын. Бар техника қарға көміліп жатыр. Автосалонда сатушы бар, алушы жоқ. За последние 2 месяца, наверное, процент. Соңғы 2 айда сұраныс күрт түсті. Сатып алушыларды қызықтыру үшін бағаны төмендетіп, түрлі акция өткізудеміз. Бізде өз ісімізді дөңгелетуіміз керек қой. Сонда қаржылық айырбасқа қатысты ахуал бізге қаншалықты тиімді? Жалпы қазіргі құбылысты ұтымды деп айтуға бола ма? Тиімді деп айта алмаймыз, өйткені ол барлық тұтынушылар Ресейге бар тауар алмайды. Тек қана осы бір кішкентай ғана пайызы ғана барады. Бірақ ол тенденция ұзақ мерзімде ме, қысқа мерзімде белгісіз.
Егер ұзақ мерзімді болса, яғни осы үрдіс жалғасса, тұтынушылар отады, ал отандық өндірушілер ұтылады. Сарапшылар ел экономикасы үшін осындай қауіптің барын алға тартады. Біздің автодилерлер үшін біріншіден осы екіншіден электронды тауар сататын дүкендер үшін бұл сигнал деген болады. Бірақ бұны бірден осындай бірден экономикаға әсер ететіндей бірден тенденция деп айта алмайсың. Бірақ та қалай болатын белгісіз. Басқа-басқа рубльдің құнсыздануы байқоңырлықтарға ауыр соғып тұр. Халықтың дені ресейлік кәсіпорындарда тер төгіп жалақыны рубльмен алады, ал қалада сауда-саттық теңгемен жүргізіледі. Ол теңгеге ауыстыру үшін біраз ұтылып қаламыз. Қазір енді біздің айлығымыз қазір ішке жарамсыз болып қалды. 10 мың рубль алатынымыз бұрын 50 мың теңге болатын, қазір 30 мың теңге болып қалды. Бұрында әупірімдеп күн көріп келген қараша осылай тығырыққа тірелді. Төретем, Ақай кенттеріндегі жағдайда осы. Оған қоса кәсіпкерлердің азық-түлік бағасын аспандатып жібергені тағы бар. Рубльге тәуелді халық айлықты енді теңгемен төлеуді талап етіп отыр. Қазақстандық кәсіпорын болса, оның көмегі өзіңіз білесіз. Біз басқа жұмыстарда қандай көмек беруге қарауға болады. Бірақ енді Ресей Федерациясы болғаны, олар сұрақтарын өздерін алдымызда жұмысшылар болғаны өздері қойып соны шешу керек деп. Басқа несіміздің шешім басқа жоқ бүгін. Демек, байқоңырлықтардың қазіргі жағдайы тек рубль бағаммен ғана ретке келеді. Олар ұпайы кеткеннен алыса, Ресеймен шекаралас аймақ халқы игілігін көруде. Бір ғана Батыс Қазақстан облысында қараша айындағы рубль сатылымы 1,5 миллиардты құраған. Бұл әдеттегіден 15%-ға көп. Сұраныстың арту себебі белгілі. Курс тұрақсыз күйде. Апта бойына 1 рубльдің бағасы орташа 3 теңге деңгейіне түсті. Сарапшылар мұның бірнеше себебі бар дейді. Біріншісі мұнай құны. Бағалардың төмендеуі, екінші ол санкция, үшінші осы Ресей экономикасының бюджетінің мемлекеттік үлесінің көп болуы. Осы үш себептер. Осылайша рубль бұрын-соңды болмаған рекордтық межеге дейін құлдырады. Бұл Қазақстан экономикасына қаншалықты әсер етеді? Запас прочности у казахстанской экономики. Біздің қорымыз Қазақстан экономикасының тұрақтылығын сақтауға жетеді. Ақпан айында жасалған курстық өзгеріс кезінде барлық жағдай ескерілген болатын. Қазіргі негізгі факторларды мұқият қадағалап отырмыз. Бізде әлі мамандар жоқ, екіншіден зерттеу институттар жоқ, бізде ақпарат жоқ. Толығымен бізге Ресей экономикасы бізге қалай әсер етеді? Қазіргі жағдай болып жатқан, қазір Ресейде тек қана әшейін ғана емес, ол жақта дағдарыс деп уже мойындады. Бұл белгілі деңгейде Қазақстанға да әсер етеді. Ресей президенті Владимир Путин осылай деп болжайды. Бірақ аталмыш қиындықтан Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірлесе шығамыз деген сенімде. Экономика будет расти. Біз бұл жағдайдан шығуға қауқарлымыз. Оған ұтымды қол жеткіземіз. Өйткені біздің экономика энергия ресурстарының қажеттігіне байланысты әлемдік нарыққа бейімделеді. Осылай алдағы 2 жылдықта жаңаша даму жолына түсеміз. Жағымдысы бар, жағымсыз бар. Осылай 2-3-ті болжам айтылуда. Бірақ биліктің өз жоспары жасалған. Ердәулет Байдулаев, Рахат Оспанов, Нысана. Кемедегінің жаны бір деседі, оның кебі болмас деп үміттенейік. Отандық қаржы саясатының тізгіндегі азаматтар рубль дүрбелеңі бізге залалын тигізбейді деп сендіріп отыр. Валюта демекші, аймақтық ел басшылары соңғы кезде ақыш долларына тең келер өзге қаржы құралын енгізу мәселесін жиі көтеріп жүр. Сауда саттық ұлттық валютамен жүргізілсе қалай болады екен деген ой бар. Осы аптада Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің өкілдері Астанада бас қосып, 6 мемлекетке ортақ валютаның тағдырын талқылады. Бұл бастаманы Қазақстан тарапы тездетіп енгізуге ниетті. Қытай билігі де кетер емес. Қос тарап арасындағы сауда айналымда теңге мен юань қатар жүреді деп уағдаласты. Айналымға қай валюта көбірек түсерін уақыт көрсетеді. Қытай үкіметі Қазақстанға дайын өнім шығаратын өндіріс орындарын ашуға қызығушылық білдірді. Қытай заманауи құрылғылар мен жаңа технология саласында жақсы дамыған ел. Осыны Қазақстанға енгізіп, айна мен цемент шығаруға және ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге дайынбыз. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше 6 ел өкілдері алыс берісті жеделдетер инфрақұрылымды ретке қоюды мақсат етіп отыр. Алдымен строим два морских порта на Каспии. Один из них для транспортировки как фур, так и железнодорожных вагонов. Через Кавказ, через Астрахань и Иран. Я думаю, это все пользоваться будут все члены организации ШОС.
Айналадағы саяси ахуал күннен күнге ушығып барады. Тек осының бәрі аулада бірге ойнап жүріп, ойыншыққа таласып қалған балалардың арасына түскен көрші елдердің ашуына көбірек ұқсайды-ау. Бұл арада біз тек өз қамымызды ойлап отырмыз. Біреуге мал, біреуге жан қайғы. Елімізге пана іздеп, Сирия, Ауғанстан, Украинадан келіп жатқан босқындардың қатары көбейді. Бас сауғалағандар бұл жақта туыс-туғанды жағалап жүр. Иә, қазақи дара мінезімізбен ешкімді кеудеден итеріп жатқан жоқпыз. Тек олардың саяси мәртебесі анықталмай отыр. Свет нету, вода нету, газ нету. Ничего там нету. Сирия азаматы Саят Ашик, жасы 15-те. Сұрапыл соғыстан қашып, Қазақстанға келді. Мақсатсыз шайқасқа қатысудан бас тартқан дос-жаран, туған туыс, аяусыз бауыздалғанын түршіге баяндайды. Город называется Рухаиб. Рухаиб қаласы нағыз қан майдан алаңы. Кішкентай балаларды аяусыз қырды. Берекеміз кетті. Қазақстанға келгенімізге 2 жыл. Әлі ресми құжат алған жоқпыз. Мен мектепке бармаймын әзірге. Жеткіншектің сөзінше қатыгез соғыс ешкімге қараған емес. Талай мектеп, аурухана, дүкен жермен жексен болды. Өзге елдерде туған жұрағаты бар Сирия азаматтары бас сауғалаған жаққа қашып жатыр. Тек келгеннен кейін олардың азаматтық сұрайтын жайы тағы бар. Подавали в суды, нам тоже там. Сотқа да шағымдандық, қолымызды қақты. Екі сотта бізге қол үшін беруден бас тартты. Бала кәмелеттік жасқа толмаған, оны елден қуып шығарады деп айтты. Көш-қон полициясы Қазақстанға жан-жақтан жиналғандарға босқын мәртебесін беруден бас тартқан. Сириялық жас өспірімнің отбасына берілген көмек мекендеудің түрін таңдау. Ол үшін банктегі есеп шотта 2 миллион 600 мың теңгеге жуық қаражат болуы шарт. Трудности в том, что мы не подходим под категорию. Біз саяси, және діни қудалау, және басқа да көзі қарастар бойынша еш категорияға жатпайды екенбіз. Бірақ бізді ана жақты қырып жатыр ғой. Неге біз босқын деген статус ала алмаймыз? Причина отказа – отсутствие оснований для предоставления. Бас тартудың себебі – Сириядан, Украинадан келіп жатқан азаматтарға босқын статусын беруге еш негіз жоқ. Себебі мәртебе беруден бас тартпақ түгіл, тұрақты мекенжайға тіркелуге өтініш керек деп келушілерге кеңес бергеннің өзі заң бұзушылық болады деп біздің комиссия мүшелері шешім шығарғантын. Бүгінгі таңда Қазақстан аумағында босқын болып танылған 597 адам бар. Бұл дегеніміз 131 отбасы. Оларға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Олардың 90%-ы, яғни 561 адам Ауғанстан елінен келген. Қазақстан тәуелсіздігіне биыл тура 23 жыл. Азаттықпен бірге халыққа ынтымақ пен береке келді. Тарихымызды түгендіп, тілімізді тірілттік. Егемендіктің алауындай мемлекетіміздің ұлттық рәміздерін қабылдадық. Сондықтан ел болып етек жиған сәт қаны қазаққа қастерлі болмақ. Тәуелсіз елдің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев осы аптада Астанада салтанатты жиын өткізіп, дүйім жұртты мерекемен құттықтады. Ғасырлар бойы халқымыздың арманы 1991 жылы 16 желтоқсанда бүгінгі буынның тарихының таңдауына айналды. Бұл күн өз тағдырымызға өзіміз қожалық етіп, өз болашағымызды өзіміз айқындауға қолымыз жеткен ұлы күн болып табылады. Кіріптарлықтан ада болған 23 жыл бізге не берді? Шыны керек, бұл туралы әсіре ойлана бермейміз. Елдіктің жайынан әдетте жеке бастың күнделікті проблемасын жоғары қоямыз. Сол ұсақ түйек біздің сәтсіздікті шешу мемлекеттің міндеті деп ұғамыз. Кейбіріміз әлі өткенді аңсайтындаймыз. Осы бейбіт күннің өзі тәуелсіздіктің арқасы емес пе еді? Өткенсіз ертеңің жоқ. Кейде артқа бұрылып, еңсерген тау-тау асуларды ой елегінен өткізіп тұру қажет. Жасын Біркенов тәуелсіздіктің соңғы 5 жылындағы Қазақстанның әлем алдындағы абырой беделін таразылап көрді. Ел болып еңсеміз көтерілген, рух биіктеген мерейлі берес. Бәсекеге қабілетті ел елдің қатарына кірдік. Енді 30-дың арасынан орын іздеудеміз. Қазір Қазақстанның әлемдік саяси кеңістіктегі орны қандай? Соңғы 5 жылда қазақ елінің абырой беделін көтерген елімізде қандай оқиғалар болды? Біз тек санаулысын ғана тізіп көрелік. Маған керегі көк тудың желбірегеді.
2010 жыл Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етіп, кейін Астанада үлкен саммит өткізді. Ядролық қаруға шек қою, лаңкестікті тоқтату, адам құқықтары мәселелерін көтердік. Бұл алқалы жиын Қазақстанға абырой мен мәртебе әкелді. Демек, Қазақстан әлемнің геосаяси алаңында белді ойыншы екенін дүние жүзіне тағы бір дәлелдеді. Совет үкіметі тарқаған кезде бізді қайдан келдіңдер деген, Жапон, Қытайсыңдар ма дегенде, жоқ біз Қазақстан десек, орыстар екесіңдер ғой дейтінді. Ресеймен бірге теңестіріп отыратынды. Қазір мінекей, Құдайға шүкір, 23 жылдың ішінде мінекей Қазақстанымызды бүкіл жер жүзі білетін болды, танитын болды. Екі жыл Қазақстан әлемдік және дәстүрді діндер көшбасшыларының осымен төртінші рет басын қосты. Әлем халықтарын рухани жақындастырды. Сөйтіп татулықтың тал бесігін айналған ынтымағы мен бірлігі, достығы мен берекесі жарасқан мемлекет екенімізді айшықтай алдық. Эффективная модель мира и согласия – это базовый фактор успешности развития нашей страны. Независимый Казахстан – это страна, где в мире согласия живут 140 этносов. 2015 жылдан бастан өз жұмысын бастайтын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған Еуразиялық экономикалық одақты өз жемісін беретіне күмән жоқ. Қазақстан, Ресей, Беларус, Армениямен бірлесіп, бірыңғай экономикалық кеңістікке Қырғызстан мен Түркияда кіруді ұйғарып отыр. Одақтың авторы, идеясы ретінде біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы екен біз айтып өтетін болсақ, оның артында тұрған басты мәселе елдің экономикасын көтеру, елдің әлеуетін жақсарту. Біз осы одақ арқылы өзіміздің тауарларымызды Еуропаға сыртқа шығаруға мүмкіндік ала отырып, біз елімізге түсетін кірістердің мөлшерін көбейтеміз. Бүгінгі экономикалық дамуымызды сырт көз сыншымыз қалай бағалап отыр? Мұрағора Америкалық зерттеу орталығы экономикалық еркіндік индексі бойынша рейтингімізді өткен жылмен салыстырғанда бір сатыға көтерді. Демек, биыл Қазақстан 178 елдің ішінде 67-ші орынға тұрақтады. Қазақстанның әлемдік кеңістікте өз орнын тапқанын оның саяси тұрақтылығынан байқауға болады. Қазақ елі тек Орталық Азия өңірінде ғана емес, барша дүние жүзінде де белді саяси ойыншы. Сіздер Ауғанстанда тұрақтылық орнатуға өз септіктеріңізді тигізіп жатырсыздар. Менің ойымша, мұның бәрі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың салиқалы саясатының арқасы. Ал франциялық Brand Finance қаржы компаниясы ұлттық брендімізді 164 миллиард долларға бағалады. Демек, Қазақстан инвестиция салуға тартымды мемлекет болып танылды. Сөйтіп, әлемдік рейтингте 48-ші орыннан 44-ке көтерілді. Білесіздер, біз 50 елдердің қатарында, алғы елдердің қатарына кіріп отырмыз. Ал әрғарай бізде мақсат тұр, 30 елдің қатарына ену, ол үшін президенттің жаңа жолдауы үлкен ықпал жасайды, ал біз атсалысуымыз керек. Тәуекелге барып, тұғыры мықты тәуелсіз мемлекет құрдық. Ең бастысы, іргесі тыныш, іші бүтін ел болдық. Сан ғасырлар армандаған мұратымызға жеттік. Бұның барлығы 23 жылда. Енді көр бақыт міндеті барымызды бағалап, сақтап қал. Жасын Біркенов, Адай Әбділдин және Талғат Жолтанов, Нысана. Кеңестің қылышы қылшылдап тұрған заманда ұлт рухын тоғыстыратын бір ән бар. Ол менің Қазақстаным. Әннің жарыққа шыққанына жарты ғасырдан астам уақыт өтті. Бәріміз осы бір әдемі әнді Қазақтың ән ағасына айналған Шәмші жазды деп білеміз. Бірақ бүгінде Қазақстанның ән ұранына айналған туындыға өзге сазгердің де таласы бар болып шықты. Мирас Мұқашұлы елдің аузында жүрген әнұраның тарихын қайта зерделеп, бір-біріне қарама-қайшы мәліметтердің барын анықтады. Алтын күн астаны, алтын дән даласы. Ересектерді, балалар да ерекше екпінмен орындайтын құдіреттен бұл. Құдіреттілігі сонша тыңдағанда бойды үлкен мақтаныш сезімі кернейді. Қазақ жерінде туғаныңа масаттанасың. Менің Қазақстаным әні қалай жазылып еді? Терістіктегі, солтүстіктегі бес облысымызды Целинный край қылып бөліп жатқан болатын. Целинный край қылып бөліп жатқан кезде сосын жұрт шуылдап бұл қалай орыстар бөліп алайын деп жатыр мынау солтүстік облыстарымызды деген шу шығып айқай шығып сөйтіп жатқан болатын. Сол кезде Қазақстан, менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Бейнеқорда сақталған жазбаларда ән зергері Шәмші бұл туынды
Kazak'tın ülkelerinin Resi'ye kosluğuna karşılık retinde yazılganın aytıp otır. Resmi direkte ən 1956 yılı yazılgan. Aytur Jumekede mazalap yazıp alğan şemşi, sonu da bile. Menin Kazakstanımının 1956 yılı yazılıp tek 1959'da ğana keng tarağanın ən sözünün avtarı Jumeken Najmedeniftin jarı aytıp berdi. Өйткені сазды шығармадан саяси астар іздеген партия басшылары ұранда өнді эфирге шығаруға асықпаған. Жамал Омарова орындайтын болып келіскен ғой. Сосы Жамал Омарова Мәскеуменен хабарласып, оны эфирге шығару рұқсат алып берді ғой. 29 жыл шықты. Әннің авторы Шәмшекеніне ақынның жары шүбә келтірмейді. Нәсіп апамыз әннің туынына куәгер болғанын да өз аузымен айтып берді. Осы мені бір сондай патриоттық әуен мазалап жүр дейді Шәмші айтады. Сонан бұл былай ұзағынан былайынан жазған, соны келіп Шәмші екеуі келіп ақыр келісіп бірінің артына бірін әнге түсірді. Нотыға түсіргенін мен көзіммен көрдім. Нотысын арқалап келеді. Осылайша ғаламат рухты туындыны Жамал Омарова орындай бастаған. Ол кісіден кейін менің Қазақстанымды қазақтың да шетелдің де сахнасында Сара Тыныштығұлова 54 жылдан бері шырқап келеді. Туған жерім менің Қазақстаным, менің елім, менің елім, гөлің болып егілемін. Халық әртісіне әнді орындауды Шәмшінің өз аманат тапты. Жамал Омарова да батасын берген. Бір қызығы, менің Қазақстаным ресми әрі мемлекеттік концерттердің репертуарынан көп жағдайда шеттетілген. Бірақ музыка қуаты ең ақыры жеңіп шықты. Фортепианоға отырды да, менің Қазақстанымды орындады. Сосын маған би деп айтты. Айналайын, сен жаңа бастап жатырсың ғой. Бұл әнді Жамал апаң орындап жүр. Енді сен де осы әнді репертуарыңа қосып, айт деді маған. Сара Тыныштығұлова әннің шығу тарихын Жамал Омарова жақсы білуі тиіс дейді. Дегенмен қазақтың бұлбұл әншісі қазір арамызда жоқ. Бірақ ел жігерін жаныған шығарма әр қазақтың жүрегінде жатталды. Ән керемет дамып кетті. Жамал Омарова деген керемет әнші болған. Тез тарады, радиода күнде беріп жатады. Менің Қазақстаным деп әр жер мақтанышпен айтады. Мынау жаңағы жаппай бізді мылтықсыз, майдансыз басып алған елді отар ретінде. Соған тек жалғыз қару ретінде осыны ғана айта аласың. Ресми дерек 59 жылдың аяғында музыкалық шығарма кең тараған. Тіпті ән сөзінің авторы Жұмекен Нәжмеденов бірнеше рет орталық комитетке шақыртылыпты. Өйткені туындының астарын ұнатпаған партия басшылығы Шәмшіні де біраз қыспақ қалған соң сазгер Жамбыл облысына көшіпті деген де сөз бар. Мұны біз Жамбыл облысына барған сапарымызда сазгердің досынан естіп едік. Онда мені как политический, жаңағы национальный, национализм несімен құлдым болған сияқты осы жаққа кетіп қалдым дейді. Осы жаққа енді кет деген көрінеді, Алматыдан кет саған қиын болады, болмаса қамалып кетуі мүмкін деген көрінеді. Дегенмен жазушы Әнес Сарай ән 1956 жылы емес, 1961 жылы дүниеге келді деп есептейді. Өйткені Шәмшімен кездескен кезінде туындының шығу тарихын нақтылап сұрап алған. 61 жылы. Қараша айы себебі тап ненің қай кесу екенін білмеймін. Әлі қар түскен жоқ. Отырып мандалинамды алып, сонан кейін жайлап тартып, бала оянып кетер, малдар оянып кетер деп. Соны жаңағы әнімді шығара бастадым. Таң ағара ата берген кезде әнді, ән шықты, бір неге келді дейді. Жаңағы әнді айтып едім, апамыз сол бойда қағып алды дейді әнді. Айналай, мұны әнді кеш келдің, ертең айтам, ертең шығарам әнді деп айтты дейді. Қаламгер Әнес Сарайдың Шәмші аузынан естіген дерегі осы екен. Жамал Омарова да уәдесінде тұрып, әнді келесі күні ақ радиоға шығарып жіберген мыс.
Әйгілі әннің шыққан жылына орай осындай сәйкессіздіктерге тап болдық. Сонымен қатар әнді Шәмші емес, сазгер Теміржан Базарбаев жазыпты деген дерек алдымыздан шықты. Теміржан келіп, басы бар, аяғы жоқ, бір демен алып келеді дейді. Соны, аранжировкасын бәрін Теміржан түсіріп, бәр әндерін бәрін Теміржанның қолынан шыққан әндер. Әлфия Кенжебайқызы марқұм Теміржан Базарбаевтың жары. Қазір ән авторын анықтау мақсатында білікті заңгерлердің көмегіне жүгінбекші. Ал Теміржан Базарбаев менің Қазақстаным әнін өзім жаздым деп ешқайда жарияламаған. Сазгер қосағы ұзақ жылдардан кейін ақиқат іздеуге бекінбекші. 50-60 жылдар открытие целинных край болды. Соған арнап осы менің елім, менің жерім деп осы гимнді жазған Теміржан. Ал енді бұл гимнді жазғаннан кейін бәрін нотаға енді мұндай күшті қолып түсіру үшін Шәмші Қалдаяқовтың қолынан келмейтін ол рас енді. Жамал Омарова, о Шәмші немене жаздың, не әкелдің дегенде міне мен жазған әнім деп ананы бере салып Теміржанның әнін. Бұл деректі Шәмшінің көзін көрген Әнес Сарай да Нәсіп Нәжмеден келінінде растаған жоқ. Шәмшіден ұрлаушылар көп, жиендік қылушылар көп. Шәмші өзі туа салған талант қой, ол ешкімнен біреуден бірдеме алу мүмкін емес. Шәмшінің ол музыкасының ешкім өйтіп енді ол қайталанбайды. Шырағым, оны біліп қойыңдар. Сонау тың игеру жылдарынан бастап 86-да қазақ жастарына жігер берген әйгіләннің төңірегінде зерттейтін дүниелер аз емес сияқты. Ең бастысы бұл ән мәңгілік, сонысымен де құны тым жоғары. Кеңес тұсында да 86-ның ызғарлы желтоқсанында да бүкіл қазақтың рухын көтерген менің Қазақстаным қазір еліміздің бас әуеніне, егеменді мемлекетіміздің әнұранына айналды. Менің Қазақстанымды әр тыңдаған сайын сол көтерілген рух одан әрі биіктей түседі, асқақтай түседі. Мирас Мұқашев, Талғат Уәли, Сахид Филиев. Нысана. Тәу етер тәуестігіміз тұғырлы болсын, мереке тағы да құтты болсын. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.